Кана Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам иза фарага мин дафнил маййити вақафа алейхи ва яқулу дейді. Истағфиру ли ихваникум васалу лаху тасбита ва иннаху ал'ана юсалу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қашан бір жаназаны жерлеп аяқтап болғаннан кейін орнынан түрегеліп, сосын адамдарға айтатын дейді. Ей адамдар, мына бауырларыңа кешірім сұраңдар қазір Алла Тағаладан. Бір, екіншіден, мына бауырларыңа Алла Тағаланың бекемдеуін сұраңдар. Өйткені сөзсіз бұл қазір сұралып жатыр дегенде. Сахабалардың өздері де, кейбір сахабалар мысалы өлейін деп жатқан сәтінде менің қабірімнің басында жерлеп болғаннан кейін де бір түйені шалып, сол түйенің еті таралып кететіндей уақыт қасымда болыңдаршы деген. Мен сұрақ қойылып жатқанда сезейші сендердің бауырмалықтарыңды деген да. Қараңыз, қандай дәрежеде бұлар ұстанған бұл дінді. Кетпеңдерші, ана түйе сойылып, еті таралып кетпейтінше уақыт болыңдаршы менің қасымда деген. Сонда өзі жаңа сұрақтың өзі сонша уақыт екенін білдіріп тұр ғой сахабалардың есінде. Бір түйе бауыздалып, сойылып, сол жерде еттері таратылып кететін уақыт бойы менің қабірдің басында отырыңдаршы, сұраңдаршы деген да. Бекемдей көрші, Раббым. Бұл оңай нәрсе емес. Құрметті жамағат, біз бұны осы қабірде біреуді жерлеген кезде осы нәрселерді істеу керекпіз біз. Бұл иманның көрінісі де, оңай нәрсе емес ол. Бұл бекемдік сұрау деген мәселені пайғамбарымыз сұра деп жатқаннан кейін сұрау керекпіз да. Оған керек ол. Өйткені оның қазір ешкімі жоқ. Ятбағул мәйита саласа. Жаңағы марқұмды қабіріне қарай апаратқан кезінде артынан үш-ақ нәрсе ереді дейді. Міне. Ахлуху уа малуху уа амалуху. Әйел баласы, ата-анасы, туысқандары деген мысалы, малы, сосын жаңағы амалы. Фаяржиғу иснани. Екеуі кері қайтады дейді. Болды. Екеуі тірі адам тірлігін істейді дегендей ғой. Болды. Сау бол. Сондай нәрсе ол. Бірақ амал уаяпқа амалуху дейді. Амалы қасында қалады дейді. Түсіндіңіз ба? Амалы қасында қалады. Бағанағы кітапқа жазылды ғой ол амал. Аяққа кіргізілді да ол. Куллу инсанин алзамнаху таираху фи унуқихи. Желкесіне бекітіп қоямыз дейді. Кітабын болды. Қиямет күні ашылған кітап күнінде көреді деген мәселе. Міне осы қабірдің кезіндегі бекемдеу деген нәрсені сұрау керекпіз да. Қабірдің кезіндегі оқиға, қабірдегі жағдай, нығметі, азабы, осының барлығы ол хақ, Аллах Тағала ескерткен. Жалпы бәріміздің түбінде бара жатқан нәрсеміз осы ғой. Қазір біз жердің бетіндеміз, өмір сүріп жатырмыз. Қазір ана қабір жақ, қабірстанға барсақ, ол үсті тыныш болғанмен асты тыныш емес оның. И біз де сол тыныш емес жаққа кіреміз, біз білмейміз, қай амалмен кіреміз біз. Қаншама адамның етін жедік, қаншама өсек кетті, қаншама адамның аманатын айтып қойдық, қаншама кіріспейтін нәрсеге кірісіп қойдық. Міне. Қаншама адамды ренжітіп қойдық деген нәрселер. Осының барлығы өзімізбен бірге кетіп баратқан секілді да қазір. Сондықтан осы нәрселерден Рамазанның соңғы күндерінде пайдаланып, әбден тазарып алуға тырысу керекпіз да мына жаман нәрселерден. Өйткені ол біздің істеген нәрсеміз ғой. Біздің істеп қойып жатқан нәрсеміз. Сондықтан өлім сәтінде кешегі тақуалардың жаңағы несін сипаттайды Алла Тағала өлім сәтін. Аллазина татаваффахумул малаикату таййибина яқулуна саламун алейкум. Періштелер олардың жандарын алып атқан кезде тап-таза қылып алады дейді жандарын. Тоййибин, қазір тоййибин, тап-таза қылып жандарын алады да айтады оларға саламун алейкум депті. Сәлем сендерге. Удхулул жанната. Егер жан, құрметті бауырлар, егер өлім сәтінде осылай істелсе, таза жан сәлем, ассаламу алейкум деген сөз естілсе періштеден, бітті екен ғой. Ар жағы белгілі екен ғой, түсіндіңіз ба? Өйткені ар жағын Алла Тағала бірден айтып отыр ғой. Сәләмун алейкум деп айтады да, удхулул жанната бима кунтум таъмалун. Жәннатқа кіріп кетіңдер істеген амалдарыңмен бірге. Қараңыз, Алла Тағала аятта қалай қосып отыр да. Сондықтан Осман радиаллаху анху, Осман ибн Аффан Жәннат пен тозақ туралы айтылса, жылай қоймайды екен былай. Бірақ қабірдің басына барып, қабірдің басында тұрса, бір адамды жерлеген кезде жылайды екен. Сол кезде жаңағы қасындағы серіктері сұрайды ғой, неге сіз қабірдің басында жылайсыз? Сонда айтады, бұл қабір дейді, иннаху манзилун мин жаңағы маназилил ахира, әуәлу манзилин мин маназилил ахира. Бұл қабір дейді, ақыреттің баспалдақтары, ақыретке баратын баспалдақтар бар ғой мынау. Сол баспалдақтардың әуелгісі ғой дейді. Фәмән нәжә минху, кімде кім осы баспалдақта құтылса, фәмә бағдаху әйсәр, бұдан кейінгі баспалдақтар жеңіл дейді. Көрдіңіз, мына жақтарда жеңіл болады дейді да. Уәмән ләм янжу минху, ал кімде кім осы баспалдақта құтылмаса, фәмә бағдаху әшәдду минху, бұдан кейінгі баспалдақтар өте қиын дейді. Уа инни сами'ту Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалам дейді. Мен естідім Аллах елшісінің айтқанын дейді. Ма раайту манзаран қат илля вал қабру афзағу минху. Мен қаншама қорқынышты көріністерді көрдім деген екен пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Алла тағала маған неше түрлі қорқынышты көріністерді көрсетті, ескертілген нәрселерді. Солардың ішінде дейді, қабірден қорқыныштысын, қабірден үрейлісін көрмеппін дейді. Көрдіңіз бе? Міне сондықтан қабір, құрметті жамағат, уа мин вараихим барзахун. Мына әркім өлгеннен кейін оны күтіп тұрған нәрсе барзах дейді. Мына пердені ақыретпен өлімнен кейін ақыретке дейін болатын жаңағы сәттің бәрін Алла тағала перделеп тастаған ғой бізден. Перделенген ғалам ғой. Мысалы, мына періштелер қазір перделеніп тұр ғой бізден, біз көріп тұрған жоқпыз оларды. Дәл сол сияқты бұл барзах әлемі перделенген. Оны қазір біз барып бір қабірді қазып атсақ, ол көрсетілмейді бізге. Оны көрген адам мерт болады. Иман олай келмейді. Иман көрмей сену керек та. Бұның бәрін көрсетпей тастаған Алла тағала. Ол жүрекпен ғана сенетін нәрсе да, жүрекпен істелетін нәрсе. Алла тағала осылай қалаған.